ұлттық қауіпсіздік комитетінің қызметі қайта жасақталады қазір шекарамен а арнаулы мақсаттағы қызметтің құрылымын міндеттері мен функцияларын бағалау және оңтайландыру бойынша арнайы жұмыс тобы құрылды әсіресе лаңкестік трансұлттық ұйымдасқан қылмыс және халықаралық есірткі бизнесіне қарсы күрес пен экономикалық қауіпсіздікті қамтамасыз ету бөлімшелерін қайта құру мен нығайту мәселелері басты назарда бұл ретте терроризмге қарсы күрес жөніндегі республикалық жедел штабы күштік құрылымдар мен мемлекеттік органдардың терроризмге қарсы операция режимі жағдайында бірлескен іс қимылдарын жетілдіруге талдау жүргізуде сондай ақ жеке құрамның жауынгерлік дайындығын күшейту бойынша нақты шаралар да әзірленді бастама президенттің тапсырмасымен қолға алынды арнаулы қызмет болғаннан кейін көп заттарды ашып шашуға мүмкіншілікте жоқ болар оның қажеті де жоқ қоғамға қоғамға нәтиже керек осындай трагедиялардың алдын қалай алу керек алдын қалай болжау керек талдау жұмыстары саласында үлкен кемшіліктер болғаны сөзсіз міне соларды жөндеу бойынша қазір үлкен жұмыстар жүргізіліп жатыр әскери мекеме болғаннан кейін ол өзгерістер өте тез істелініп ә, жатыр кадр мәселесі шешілсе ол бір жүйеге тезірек келеді деп ой, ойлаймын